шынында да ең бірінші мына өзің соның құрамындасың. Алтай мұрасы деген халықаралық автоэкспедицияның үлкен бұл мәдени философиялық құрылыс деуге болады да. Шындығында да осының басында тұрған Лев Гумилев атындағы мысалы Евразия университетінің ректоры академик Ерлан Батташұлы. Өздеріңіз жолға шыққан кезде маған телефон шалып, Тұрсын, сен Алтайды зерттеп жүрген азаматтардың бірісің, сондықтан біз қатарына қостып дайын отыр деді. Мен оған қуандым. Өздеріңіз келдіңіздер, біздің ғылыми зерттеу орталығында болдыңыздар, Алтайға байланысты мәселелердің бәрін көрдіңіздер. Шындығында мен Алтайды өзім как рухани біздің арғы үлкен мәдениеттің ошағы ретінде зерттей бастағаныма бір 10 жылдан астан шығар. Нақтылы сөзбен айтатын болсақ, жалпы әлемдік ғылымда мәдениетте Алтай түркілердің алтын бесігі деген ұғым бар, оны өзіңіз білесіз. Ал енді Астанадағы Евразия университеті Лев Гумилев атында болса, сол Лев Гумилевтің Алтай жайында айтқан ғажап бір сөзі бар. Ол айтады, Алтай түркілердің Афинасы дейді. Афина, өйткені ол мәдениеттердің мәдениесі деген атақты Ергенекін осында. Міне өзіңіз бірге бардық, мынау Жазотырға бардық. Жазотыр, онда біздің қазақтар тұрады, Алтай Республикасын араладық басынан аяғына дейін. Сонда негізінен Алтай халқы, қазақтар, орыс халқы, басқа да халықтардың өте бір түсіністікпен бірінің бірін шығармашылығын зерттеп, мысалы бір ғажабы сол қосағашта тұратын Алтай халқы, Алтай және қазақ орыс тілінде сөйлейді. Қазақтар да солай, Алтай да тілін біледі, орыс тілін де біледі, және де қазақ тілін тіпті басқа тілді білмейтіндей сайрап тұр десек болады. Өзіміз оған тәнті болдық. Енді бұл Алтайға келетін болса, бұл үлкен ғылыми концепция. Оған жеңіл-желпі қарауға болмайды. Соның бірі мен өзім көпті зерттеп үлкен мақала жазып көрдім. Ғылыми мақала атын көк мәдени философиялық феномен деп аталады. Шындығында ол жерден сонау ерте дәуірдегі принцесса Укок дейді, Укок ханшайымы деген табылған білесіздер. Міне бұның барлығы тұтас тұрған бір жүйе. Ар жақта біздің берел қорымы, бер жақта пазырық бар, соның мен жағы атақты көк. Міне осының бәрі тұтас жүйе. Сондықтан да осы өзіңіз сұрағыңызды айтып өтіргенде, бұл Алтай мұрасы экспедицияның мақсаты, оның болашағы зор деп ойлаймын. Өйткені мұның бәрі тұтас тұрған мәдениет. Мынау Моңғолияда қалған Алтай, Қытай жерінде өзіміздің қандастар тұратын Алтай, Қазақстанның мынау шығыс Қазақстанның Марқакөл жағы Алтай, одан кейін мынау Алтай Республикасы. Содан кейін міне бүгін өзіміз Барнаул қаласында отырмыз, Алтай аймағы. Мен бұны нақты ғылыми классификация емес, түсінікті болу үшін Алтайды беске бөліп қарастырамын. Ол Өр Алтай, Таулы Алтай, Малды Алтай, Кенді Алтай, Орманды Алтай. Бүгін біз сіздермен Орманды Алтайды отырмыз. Шындығында да бұл тек қана тұтас мына түркі халқының ата жұрты болғандықтан, бұндағы енді ғылыми тілдік тұрғыдан басқа жағынан жан жақты зерттеліп жатыр ғой. Енді бір ғажабы осы Алтайға ие болып отырған елдердің ішіндегі түркі халқы тәуелсіздік алған, ол қазақ еді. Көрдіңіз бе? Сондықтан тас түскен жерін ауыр дейді. Міне бүгінгі Барнаулда болған деп отырған үлкен жиналыстың өзінде де мысалға ер ағаңа сол үлкен ұсыныс жасап отыр екен, оны ертең естейміз. Міне осының барлығы бізге үлкен жауапкершілік жүктейді. Мына қазақ елінің тәуелсіздігінің 25 жылдығына негізіне байланысты осы Алтайды зерттеу үстінде көптеген жеке еңбектерім бар ғой, соның бәрін жинақтап Хан Алтай тау елі деген энциклопедиялық еңбек дайындап жатырмын. Яғни сонда міне біз өзіміз кеше бірге болдық, Телецкое озеро дейді, теле баяғы көлі, оның көне атауы қазір қатар айтылады екен, қуандым, қатар жазып қойыпты, көрдік, алтын көл. Яғни бұл Алтай тауының Хан Алтайдың қос жанары деуге болады. Бір жанары өзіміздің Марқакөл болса, екіншісі алтын көл. Соның өзі күтімі, флора фаунасы,
бүкіл табиғаты қалай сақталғанын көзімізбен көріп, оның өзі көп қуанатын жағдай. Мысалға, кезіндегі мақалада үлкен проблема көтерді мен. Сондықтан оны түсініп, біздің Қазақстан басылымдарына рахмет, бірнеше басылым бірінен бір алып басты. Неге? Соның барлығын айтпай-ақ, сондағы мен эпиграф ретінде өзім автор ретінде берген сөзімді айтайын. Мәселен, бүйтіп бастайын мен оны. Сакралды үкөк, Мұстау Алтайдың тәжі болса, сен ақмаңдайсың. Алтай, хан Алтай, сенің атыңда бізде қала жоқ, не басқа жоқ, қайтейін қадіріңді білмесек деп. Шындығында өзіңізде куә болдыңыз бұл жерде әрбір көшеге, әрбір таста қатын судың, мысалы катун дейді, жағдайын өзіңіз көрдіңіз. Қандай ғажап. Сонда мен айтам, қос құрым болып Алтайдан ағатын, Ер өзені Ертіс, соң катун. Катунның жағдайын қараңыз, Ертістің жағдайын қараңыз. Біз проблеманы айтуымыз керек енді. Бұл бір мәселе. Екіншіден, жаңа инфраструктура дейміз, халық бару керек, оның қадірін білу керек. Ал енді сіздің атақты Шүй жолымен жүрдіңіз, Шүй даласына бардық. Қандай таза, 2000 километрде бір қоқыс не бір сынған ағаш көрмейсіз. Біз жақты сөйтіп айта аламыз ба? Бұл көп мәселе. Сондай-ақ тарих пен мәдениетке қарасты айтатын болсақ, бүгін Анохин атындағы біз ана Алтай Республикасының астанасы, Таулы Алтай, Горн Алтай қаласындағы Анохин атындағы ұлттық музейде, олар Ел музейі деп атайды. Сонда кірді. Соның өзінің екінші қабатындағы, оның мен немесе бірінші қабатындағы анау үкөк принцессасының деген құрметті көрдіңіз. Қандай белгілі ауада мұзылмашын ұстап тұруы. Бұл бір. Екінші, үшінші қабатындағы атақты Чорыз Гүркенің шығармашылығына арналған бөлім қандай ғажап жасалған. Міне осының бәрі соны зерттеуші ретінде қандай бағыттарыңыз бар дегенде, бұл жерде біздің атақты алаштың алыптары Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсыновтар, Сібір автономиясы деген болған. Сонымен алаш автономиясы үлкен байланыста болған. Бұл Ресей империясының ең бір қиын сәтінде өзінің халқы шашылып кетпеуін ойлап тәуелсіздікті аңсап ұмтылған. Сондай мәселе осы жақта да болған. Чорыз Гүркен деген атақты Шишкиннің шәкірті, мықты суретші, сол Алтайдың ірі тұлғасы, ол да өзінің халқының тәуелсіздік алуын ұмтылған. Міне кейіннен кеңес дәуірі кезінде ол атылып 56 жылы ақталған. Осының барлығы жинақтап келгенде бір тұтас жүйе. Өзіңіз білесіз, мынау Алматыдан табылған үлкен сақ дәуірінен бастап анау сақ жауынгері мысалы. Міндердегі үкөк принцессасы. Не болса мына біздің Тарбатайдың бауырынан табылған алтын адам мысалы. Не болмаса жаңағы бер жақтағы қазір. Осының барлығы бір тұтас жүйе құрып тұрған түркі сақ ғұн дәуірінің мәдениеті. Міне осыған мен өзім ойлаймын, мына қазақ елінен шыққан Алтай мұрасы деген автоэкспедиция бұл алғышарт. Яғни бұдан кейінгі мәселеде не істеуіміз керек дегенде үлкен ғылыми концепция керек бізге. Мысалы, мәселен оның аты мысалға Түрксой деген сияқты кезінде түркі халқының басын жинайтын мәселе болды. Сол сияқты Алтай түркілердің алтын бесігі болса, яғни оған құрметпен қарауымыз керек. Бізде бөліп жаратын ештеңе жоқ.